Қазақстан патриоттар партиясының мүшелері Жамбыл облысына барды. Қордай, Сортөбе, Бұлар Батыр, Масанша ауылдарында болып тұрғындармен кездесті. Халықтың хал-ахуал, тұрмыс-тіршілігімен танысып, түйткілді проблемаларын тыңдады. Бұл ауылдарда көгілдір отын тапшы. Оқушылардың мектепке жету мәселесі де қиын. Өйткені елді мекендерді қыста қар басып қалады. Кездесуде жерді тыңайтқыштармен қамтамасыз ету, жайылымдарды жақсарту мәселелері де назардан тыс қалған жоқ. Айта кетейік, аталған ауылдар республикада бала туу көрсеткіші бойынша алдыңғы қатарда. Әр отбасында кем дегенде 3-4 баладан бар. Енді ауылдың мәселелері көп. Бірінші мәселе әрине мына газ әкесі деген ой бар екен. Кем біле, мына жерде жақын өтіп жатыр ғой газопровод. 60 км-ге әкелуге болар еді. Қосымша осы ауыл шаруашылықта кәсіпорындар аз. Шығарған өзіндіктерін сата алмайды өздері. Алматыға апарса, ол жақта басқа перекупщиктер алып сатып жатыр екен. Әрине оның бағасын төмендетеді.